Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, OnJ KZ. Бүгін, достар, біз, короче, подписчиктің аккаунтына обзор аккаунт және де прокачка аккаунт жасайтын боламыз. Смело лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басамыз. Ал, достар, біз пополнениені жалғастырамыз. Как мен кішкене ауырып отырмын, енді мән бермеңіздер. Так, мынаны алмаймыз. Так, бізде супер ящик түсті, соны сатып алып береміз. Кеттік, давай, кеттік, кеттік! Лайк бас, коммент жазып отыр, жігіттер. Сіздерге де бұйырсын осындай прокачкалер. Кешіріңіз, кешіріңіз. Так, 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 давай, давай, сразу давай. Рахмет, рахмет, рахмет. Ей, рахмет, рахмет, көп көп рахмет деп қойшы. Так, достар, біз тек лутбокстарды ашатын боламыз. Смело лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басамыз, достар. Так, кетіп тастайық. Так, достар, осыдан кейін, қазір осы заттарды құртып болғаннан кейін сіздерге обзор аккаунт көрсететін боламын. Так, мынау да бар екен, бұны ашпай ақ қояйық. Мынау, давай, кеттік, давай, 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 бірден біреу одеть сразу. Так, фамастан төртеуін, давай, навсегда. Ё-моё, 24 сағат 3-тен. Ей, құрсын, кеттік. Скарафутический дей ма, короче. Так, соны ашатын боламыз. Кеттік, давай, давай, кеттік, давай. Ё-моё, жарайды, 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 оған да көндік, оған да көндік. Так, мынау тұра берсін, мынау тұра берсін, мынау қалғандары тұра берсін. Так, достар, енді біз М40, механический М40-ты ашатын боламыз до конца, короче. Не кристалл біткенше механический М40 аяқтасын. Давай, кеттік, максимальный. Ёпсима, максимальный бізге жетпейді. Так, максимальный 360, 320, 280 дейді. Так, так, кеттік, достар, ашамыз, давай, давай, кеттік, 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 кеттік деп. Так, біз енді алдық қазір. Давай, давай, лутбоксты ашамыз. Так, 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 бірінші бір бірден ашамыз. Ё-моё, 24 сағат, надо сразу. Ей, ё-моё, қорқып кеттім ғой. Так, алтауын бірден ашамыз ғой, жігіттер, а. Так, басайық. Так, бізде видео кетіп жатыр ма? Так, кетіп жатыр, иә. Так, достар, бесеуін бірден, давай, кеттік, кеттік, кеттік. Смело лайк бас, давай, давай, қанат, кет, ё-моё, кет, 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 кеттік. Ё-моё, дым бұйырмады, дым бұйырмады, дым бұйырмады, дым бұйырмады. Так, так, кеттік, құрсын, бұдан бізге дым бұйырмады. Так, достар, біз прокачка аккаунт салып бердік. Енді навсегда бар екен, навсегда бар екен. Мыналарды ашпай ақ қояйық, құрсын. Е, мұрын дейтін, мұрын дейтін бар ғой, мұрын. Кәдімгі қошеметтеріңіз қайда деп. Так, достар, енді біз мына жерде миссияда бірдеңелер бар екен деп, мынаны алайық. Коммент жазсаңыздар, короче, сіздерге де осындай салып береді деп қойшы. Так, достар, біз енді СССР дейді, ту, так, пан попытка дейді. Так, попытай, а, обновить. Алло, так, үшінші уровень гильдия дейді, 20 жетон алдық. Так, так, мына тұра берсін, кеттік. Так, так, достар, бізде қазір обзор аккаунт болайын деп тұр. Короче, міне, одан не заттар бар екенін көреміз. Смело лайк басып отырайық, жігіттер. Так, ё-моё, мына сумка. Так, мынадан бастайық. Топ, топ, просто нормально, просто топ. Ну, нормально болады, ну, болады, болады, нормально. Ну, топ, панда Холи Уин дей ма, короче, сондай лутбокстардан. Так, бізде ема. Так, е бой, мынаны біз енді заттар шығып еді. Ой, игрок дейді, короче, мынаны біздер. Деген задание орындап алдық, короче. Так, мынау бірінші рет көрсетіп тұр да. Ебать, парашюттер бар екен, нормальный парашюттер. Топ, ё-моё. Мынау бар, мынау жоқ по идее. Мынау жоқ, просто. Ну, нормально. Ну, нормально. Нормально. Ну, болады. Болады. Топ. Просто топ. Это топ. Нормально. Просто. Просто. Топ. Просто. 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 Просто деп. Так, енді бізде мынау 5 күнге бар екен. Мынау навсегда, бірақ урон, скорость қоспайды екен. Так, мынаны қараңыздар, ну да, просто так. Скайлайн жарады, жара где-то жарады. Так, мына МК навсегда бар екен. Так, мынау навсегда бар, навсегда дробаш. Ё-моё, бұны нету, братан. Так, ага, дракон, алло, Гарена. Ебой, ага, дракон навсегда, северный 5 күнге. 23 сағатқа берген екен. Навсегда 5 күнге, навсегда М5, навсегда, навсегда да. Мынау навсегда 4 күнге. Так, ебой, данист инферно скар дейді, навсегда. Базар жоқ, базар жоқ. Скар туристический скар, короче, точность бар екен. Скар купидон навсегда. Да ты что, ё-моё. Так, мынау тұра берсін. Мынау бізде элитный пропусктан. Так, мынау розовый любовь дейді. Бұл мында пропуск емес, лутбокстан алған по идее. Ну, гроза дальность навсегда бар екен, 41 күнге бар екен. Новогодний М40. Так, мынау бізде неше күнге? 3 күнге бар екен. Механический 2 күнге. Титан навсегда, северный МП навсегда. Алло, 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 ё, мына зат қаяқта? Мей, алло, Гарена. Так, просто мынауын алыпты. Ну, просто, ну, навсегда да, точность двойной. Ебой. Так, ну, перезарядка дейді. Так, мынау бізге де бар. Ну, просто топ. Гранит, бұны элитный пропусктан по идее. Так, мынау 9 күнге түскен екен. Мынау фамас навсегда, мынау төрт, үш, 2 күнге. 48 навсегда. Спас, точность навсегда, точность перезарядка минус навсегда. М5 навсегда, Пи 90 навсегда, Пи 90 фантом 1 күнге бар екен почти. Ан 94 кровавая девол навсегда. Ярстрома, сочное яблочко, красный огненький, яйца граната, точная наводка, мужской одеколон, северный граната, праздничный подарок, лобби, лобби, алло. Так, короче, біз заттарын көрдік, оружияларын, короче, коллекциясын көрдік. Так, енді біз не зат көреміз? Так, бұда по идее транспорт бар. Так, транспорт, ё-моё, транспорттан мына мотоцикл элитный боец дейді, короче. Так, эмоциялардан қандай эмоция? Мынау бар, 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 базар жоқ, бар, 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 бар. Ё-моё, алло, болды ма? А, болған екен. Так, мына жерде бізде сонда қандай эмоциялар тұр? Мынау тұр, мынау тұр. Бұл болады, болады, болады. Так, енді біз складын көреміз, қандай заттар бар және де қандай не заттар алған. Так, бізде мынау, ебой, мынау элитный пропуск по идее. Ой, реклама, короче. Быстрее дейді. Ебой, мынау жестко ғой, жестко. Мынау элитный пропуск. Сіздерге тез тез болсын көрсетіп тастайын, короче. Мынау элитный пропуск, мынау да қазіргі элитный пропуск. Мынау, короче, бұған супер ящикке шыққан, супер ящикке. Короче, мынаны бізді алдық, по идее. Мынау бізге, короче, айнада ма, блин, шығып ғой, короче, сол зат. Короче, енді біз қазір очки деймін, короче, соған киеміз. Просто топ. Мынаны қараңыздар, достар. Ебой, ё-моё, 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 просто топ. Ебой, просто. Так, астыға түсейік. Астыда не бар бізде? Так, туф, мынандай заттар қаяқтан алған? Иә, бұрынғы, по сезондарда болған ау деймін, менің ойымша да. Достар, смело лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басып отырайық. Мынау не? Просто зат екен, короче. Так, келесі мынау не? Ей, ұшан. Так, біз аяқ киімдерден, кәдімгі аяқ киімдер, кәдімгі наборлардан, короче, десек, мына набор бар, мынау бар, мынау бар. Мынау бізде рекламаға шығып тұрған емес па, да? Иә. Так, біз өзінің киім кигізейік да, құрысын, бір қалайық. Ер балдардың, ой, балдардың киімін көрсетейік. Так, бұда қай персонаж зат болып тұр екен? Қай персонажды аламыз? Тимур ма или Максим? Қандай персонажбен ойнайсың? Алло, а кет, мынаны киіп алайық. Так, туф, туф, баланың заттары көп сияқты мына жерде. Туф, жынды деймін. Кепка рэпера дейді. Туф, электрический шок голова дейді. Мынау элитный пропускынан білемін мен, но мынау жаңағының, короче, бала түрі ма, қандай? Иә, бала түрі екен. Қалғандары кәдімгі біздікіндей. Так, енді бас киімдерді көреміз. Так, мынаны басып көрейік. Так, бізде видео ұзақ, видео кетіп жатыр ма? Так, күте тұрыңыз. Кетіп жатыр екен. Так, ебой, мынау бұрынғы пропусктікі, по идее. Мынау да пропусктікі примерно. Так, мынау алмаз джекпотқа шыққан болатын. Так, былай көрсек, иә, мынау да, по идее. Так, ой, қуып кетті, қуып кетті, қуып кетті. Алло. Так, мынау орманнікі, короче. Мынандай набор болыпты. Алло, Гаренаның былықтары көрінді ма, достар? Гаренаның былықтары, короче, ему мына. Так, в общем, достар, біз зат қуып кеттік, короче. Осы ема басыңдар, короче. Мынау бізде бар ма? Иә, бар ғой, бар ғой. Орманның киімі, орман, тоғай, торғай қуып кеткен сол, короче. Короче, мынау бізде бар. Ну, просто так очки сияқты, иә. Так, ой, мынаны қалай ұмытасың, айтшы, мынаны қалай ұмытасың? Клоун аристократ маска дейді. Топ просто. Ебой, мынау да бар ма, не? Базар нет, базар нет, базар нет. Так, біздер мынаны фокет киеміз. Так, басқа қандай заттар бар астына, ортасына, короче? Туф, мынау бар екен. Мынау, ебой, мынаның аяқтың аты жоқ. Ебой, просто топ, еба. Туф, мына бізде қоңыр түрі бар емес пе? Мына пропусктың футболкасы, фаер. Мынау бізге берген зат қой, короче. В общем, достар, міне, осындай заттар бар екен бұның, короче. Мынау бар бұда. В общем, баладан зат жүреді, мана соны киіндіріп қояйық. В общем, құрсын, құрсын. Так, мына бас киім алып тастайық. А, жоқ, қандай бас киім киіп тұр еді? А, мынандай киіп тұр ма еді? Иә, примерно осыны киіп тұр. Так, мына негізі шын. Фу, кет. Негізі аяғына қандай аяқ киім киіп? Аяқ киім қандай да? Да, по идее қойшы. Мен аяқ киім қайсы еді, киіп тұрғаным? Ол неде? Қой, құрсын, мына аяқ киім. Оны киіп тұрмайды. В общем, осыны киіп тұрады. Басқа киім кигізіп кетсем, ренжіме. Ал так, достар, мынаны ашып тастайық. Ашып тастаймыз ба? Ашып тастайық, құрсын. Открыть. Е, ашпай ақ қояйық. Е, ашпай ақ тұра берсін. Так, в общем, достар, сіздерге осындай обзор аккаунт, прокачка аккаунт түсіргім келді. Так, басқа қандай заттар бар бізде? Басқа бұда бәрін түсірген шығар алмаз дейді. Керек емес сосын бізге. Так, мынау түсіп кетсе, вообще топ болады дейді. Кеттік, давай, давай, бесплатный, давай, түсіп кет, түсіп кет, панелька болған, түсіп кет. Ебать, шошып кеттім. Бәрі бар шығар деп ойлаймын енді. МК фу, просто фу. Бұда мынау бар, бізге мынау керек қой, мынау, ё-моё, мынау керек. Так, в общем, мынау, в общем, бүйтсек. Так, инкубатор демес. В общем, достар, сіздерге тағы фокус көрсетемін, фокус. Бір, екі, үш. В общем, достар, біз подаркаге 100, ойбай, кетші, подаркаге 100 кристалл бердік, достар, подаркаге 100 кристалл. Вот подарка, вот это подарок. Так, достар, бізге тағы жасағанымыз үшін лутбокс берген болады. Е, алло, давай, кеттік, давай, давай, кеттік, кеттік, навсегда. Ема, анау ема, просто кетші, просто шок. Мынандай лутбокс бар ма, не? Алло, е, подарка істеймін, подарка. Так, достар, біз қазір ат өзгертетін аламыз. Подаркаге 100 кристалл қостық, әрине, енді ол подписчиктің өзіне, короче, обмен. В общем, достар, біз қазір, ё-моё, кірмей, сеть ұстамай жатыр. Просто бізде сеть ұстамай жатыр. Бізде уже, түсінесің ба, сеть ұстамайтындар түсінеді. Жетон гильдии, мынаны аламыз, короче, қазір біз. Давай, кеттік, давай, давай, давай. Так, карта смене имени дейді, 70. Ой, кетіңізші, кім мынау? Давай, кеттік, біреуін аламыз, достар, қалғанынан жат айналдырамыз. Обычный дейді, оружие дейді, қалғанынан не зат? Алло, скар бар. Алло, не зат? Лутбокс ашамыз. Так, қалғанына инкубатор айналдырамыз қазір. Так, достар, короче, давай, кеттік, ой, кетші. Ема, инкубаторда зат екен ғой да. Так, давай, айналдырамыз да. Оружие ше, оружие. Так, мынаны айналдырамыз ба, айналдырамыз ба, айналдырамыз ба или 56 кристалл қойып қоямыз ба солай? Так, достар, айтыңыздар, айналдырамыз ба? Ал кеттік. Так, бізде видео кетіп жатыр ма өзі? Видео кетіп жатыр, өзіммен өзім сандалып отырмайын тағы. Давай, кеттік, достар, 58 кристалл. Алло, или джекпот емес, оружейный бірдеңе аламыз ба? Давай, кеттік, айналдырайықшы. Чертеж. Чертежға чуть қалды, прикинь. Көп көп рахмет, Гарена. Давай, сау болшы. Көп көп рахмет, Гарена, рахмет. Шапалақтарыңыз қайда Гаренаға? Так, достар, бізде осындай прокачка аккаунт әрі обзор аккаунт болып. Короче, достар, мен 100 кристалл подарок жасадым. Ей, айтпақшы, атын өзгерту керек еді ғой бұның. Так, ей, никнеймді өзгертеміз. Мә. Так, достар, короче, мен қазір никнейм скопировать етіп келейінші. В общем, достар, біз в общем, біз ID ма, ник па, короче, скопирование ма, копировать етіп келдік. Қазір бұның атын біз бүйтіп береміз: СССР панда. Кеттік, өзгерттік па? Өзгерттік. Так, кет, давайте, достар, сіздермен бірге болған мен, Конжи KZ. Осындай прокачка аккаунт болды. Смело лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басамыз, каналға жазыламыз, лайк басамыз, активность көтереміз. Достар, сіздерді апталық ваучер күтуде, сондықтан, достар, арнамызға жазылып, тіркеліп, колокольчикті басамыз. Жаңалықтар әлі де шығады, жаңалықтардан құр қалып қоясыздар, достар, болмаса сіздер. Давайте, достар, сіздермен бірге болған мен, Конжи KZ. Бүгінгі видео осындай прокачка аккаунт болды, обзор аккаунт әрі де. Давайте, достар, пока, чао. Сені бір апталық ваучер.